Қапай ықшам ауданына қауіп төніп тұр. Күн сайын аумақта қаулап тұрған құрғақ қамыс алқаптарынан өрт шығуда. Соңғы оқиға кеше сәуірдің 23 күні орын алды. Кешкі сағат 8:30 шамасында қалалық нөмірі 1-ші өрт сөндіру бөліміне қамыс алқабының жанып жатқаны жайлы хабарлама түседі. Құтқарушылар дер кезінде қызыл жалын шарпыған аймаққа жетіп, өртті ауыздықтаған. Абырой болғанда тілсіз жау жақын маңда тұрған баспаналар мен нысандарға жайылып үлгермеді. Осы орайда өрт сөндірушілер жеке секторларда тұратын тұрғындарға абай болу ескертеді. Біз орнына келіп жеткенде осы бәрін өртті көріп жойдық. Енді қазір осы Қапай өңірінде тұратын кісілерге осы қамыстың жану көп болып кетті. Сол үшін өздерін қадағалап үйдің қасындағы қамысты шауып үйдің қасын тазалау керек.